Армысыздар, құрметті Қазислам ақпараттық порталының көрермендері, бүгін біздің сұхбат патриоттық әндеріміздің орындаушысы, домбырашы, кәсіпқой боксшы Ескендір Ибрагим Мырзамен өтеді. Ибрагим Мырза, саламатсыз ба? Астананың төрінен қасиетті қара домбыра мекені саналатын алтын домбыра ұлттық өнер орталығын ашыпсыз. Құтты болсын дегіміз келеді. Жалпы енді осы орталықтың мақсаты мен қызметі жайында айтып өтсеңіз. Армысыздар, алтын домбыра ұлттық өнер орталығына қош келдіңіздер. Алтын домбыраның қызметі балаларымызға ұлттық аспабымыз домбыраны үйрету негізгі мақсатымыз. Келіп отқан алтындай балаларымыздан тұлға шығару. Бүгінгі күні орталығымызда алтын домбыраның алтындай 40 шәкірті бар. Аллаға шүкір, осы 2 айдың көлемінде ата-аналардың алғыстарын, ризашылықтарын алып жатырмыз. Өткені балдарымыздың алды қазір 7-8-ге дейін жаттап отыр. Біз баланың санына қатты қызықпауымыз керек. Келген балаға не үйретеміз деген мәселе бізді қатты алаңдатады. Жастар арасында, жасөспірімдер арасында осы біздің ұлттық мәдениетімізге деген балалардың көзқарасы қандай? Қызығушылық бар ма жалпы балаларда? Біздің жастарымыздың домбыраға, ұлттық құндылыққа деген қызығушылығы жоғары деп білем біріншіден. Екіншіден, біз мысалға тек күйші ғана дайындамауымыз керек та. Жақсы адам, жақсы азамат, жақсы тұлға болып қалыптасуына атсалысуымыз керек. Ертең ол үлкен мансапқа, үлкен қызметке барған кезде ол бөтеннің ала жібін аттамайды. Ол мемлекеттің қазынасына қол сұқпайды. Ол еліне жаны ашиды. Ол дүниені біз кішкентайынан баланың бойына сіңіруіміз керек. Біздің қазақи салт дәстүрімізді, ән күйімізді, жалпы музыкамызды жатағым өкілдері жоққа шығарып жатады. Яғни бұны харам деп айтып жатады. Бұл қаншалықты рас деп ойлайсыз? Жоқ, мен дін маманы емеспін ғой, бірақ бұның жауабын біздің аталарымыз беріп кеткен. Әннің де естісі бар, есері бар дейді да. Біздің көзіміздің дәстүрлі дүниелерге қарайтын болсақ, былай қарап отырсаңыз, сол бүкіл жыр термелеріміздің бәрі өсиетке, уағызға негізделген, елдің болашағына бақыт болуына негізделген. Ол дүниені біз харам деп айта алмаймыз да. Қазақтың саф алтын өнерін біз оны харам деп айтуға ешкімнің дауысы бармайды деп ойлаймын. Небір нәубет замандар өтті ғой басымыздан, бірақ ондай басқа жат ағымдарға кете қойған жоқ еді. Қандай қиын кездерде де жаңағыдай аузынан Алласын тастамай, дұғасын тастамай, тәубесін тастамай күн кешіп еді. Сол бабаларымыздың дұғасының арқасында осындай тәуелсіздікке жетіп отырмыз. Өзіміздің муфтиятымыз бар, бекітілген ережелер бар. Мысалға сол бойынша жүретін болса, өзіміздің кәдімгі ата-бабамыздан келе жатқан дәстүрімізге негізделген Абу Ханифа мазһабы бойынша дегендей осылай жүретін болсақ ешқандай мәселе жоқ қой. Ұлттық домбыра күні келе жатыр, үлкен мереке біз үшін. Енді осы мерекеге орай қазіргі өсіп келе жатқан жас ұрпаққа, жас өспірімдерге қандай алғыс тілегіңіз бар еді? Мұқағали атамыз айтады ғой, домбыра жүрегіңмен үндеседің, өзіңмен сырласыңдай тілдесемін. Бабамнан қалған мұра сен болмасаң өнердің не екенін білмес едім дейді. Бүкіл қазақ атаулының болмысы бір домбыраға сиятты. Әрбір атаны көзі ашылғанда мына кішкентай баланың бойына осы ұлттық домбыраның бойына сіңіру керек. Өткені домбыраны бойына сіңірген бала ол дәстүріне берік болады, дәстүрінен ажырамайды. Көк тудың желбіреген деген сіздің әніңіз бар, бұл елімізде бір екінші әнұранға айналып кеткенде. Жалпы осындай патриоттық әндеріңіз болашақта тағы да шығады ма? Жалпы қандай жоспарларыңыз бар? 2019 жылы арыс оқиғасы болған кезде мен докторантурамен Стамбулда халықаралық тәжірибеде оқып жүрдім. Сол кезде бір елдің ішінде бір аласапыран жағдайлар болып отты. Туған жерге деген сағыныш, сосын елге деген алаңдаушылық, бір бірін сыйлай білетін, бір бірін тыңдай білетін, бір бірін сіздеп тұратын, бір бірін іздеп тұратын, бір бірін қолдай алатын, бір бірін қорғай алатын, бір бірін мақтап жүретін, бір бірін жақтап жүретін қазақты көргім келеді. Осындай бір әдемі әнімізді елге арнадық.
көпшіліктің көңілінен шықты. 2020 жылы мына пандемиялық жағдайда біргеміз деп елдің бірлігіне арнап, бір халыққа рух жігер сыйлайық деп ән арнадық. Ол да бір жастардың бір ұранына айналды. Енді міне биыл тәуелсіздіктің 30 жылдығы, 30 жылдыққа құдай қаласа керемет туындылармен қуантуға барымыз саламыз. Жақсы жобаларыңыз алда күтетін боламыз. Сізге шығармашылық табыс тілейміз. Алтын уақытыңызды бөліп, құнды ақпараттарыңызбен бөліскеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Әр қазақ үшін бабаның қаны, ананың жасымен келген тәуелсіздіктен асқан асылдығым жоқ деп білемін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазағымыздың көк байрағы бейбітшілік аспанында қалықтай берсін. Көк туды басынан биік ұстап, елінің ертеңіне қызмет жасайтын біздің азаматтарымыз көп болсын. Мереке құтты болсын.